Неге жатақхананың 4-ші қабаты түнде тіріліп кетеді? Камераға түскен адам 3 жыл бұрын өлген болса ше? Есікті ашсаң, қайтып шықпайсың. Осы видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Сәлем, қорқынышты оқиғаларды сүйетін көрермен. Дайын болсаң, біз бастаймыз. Біз 1-ші курсқа түскен жылы қала шетіндегі ескі жатақханада орналастық. Ғимарат сыртынан қарағанда кәдімгі 4 қабат, сұр қабырғалар, сынып қалған терезелер. Бірақ ішке кірген сәттен бастап бір ауыр ауа сезілді. Үлкендер, түнде дәлізде жалғыз жүрмеңдер деп ескерткен. Біз мән бермедік. Өйткені студентпіз, бәрі әзіл сияқты көрінді. Жатақхананың 4-ші қабаты ресми жабық еді. Лифт тоқтамайды. Баспалдақпен шығуға болады, бірақ есігі үнемі құлыптаулы. Айтуларынша, бұрын сол қабатта бір студент түнде асылып қалған. Сол күннен кейін түнде шамдар өздігінен өшіп жанып, аяқ дыбысы естіліп, біреудің сыбырлаған дауысы шығады екен. Бір түнде дәл 02:17-де бізді бір дыбыс оятты. Дәлізден біреу жылап келе жатқандай, есіктің ар жағынан «Ашшы, тонып кеттім» деген сыбыр естілді. Есіктің көшесінен қарадық, ешкім жоқ. Бірақ еденде су іздері, қолдың дымқыл ізі есікте қалыпты. Ертеңінде вахтадағы апайдан камераны көрсетуді сұрадық, ал көргеніміз бәрімізді үнсіз қалдырды. Кадрда дәлізбен ақ халаттағы студент қыз жүріп келеді. Беті көрінбейді, аяғы жерге тимейді. Камерада уақыт 02:17. Бірақ мәселе басқа еді. Ол қыз 3 жыл бұрын қайтыс болған. Архивтен білдік, ол қыз 4-ші қабатта жалғыз тұрған. Сол түні бөлмесінде қамалып, есігі ашылмай, көмек сұрап дәлізге шыққан. Бірақ ешкім есік ашпаған. Содан бері ол әр түнде бір бөлменің есігін қағады. Кім ашса, сол адам сол жатақханада ұзақ тұрмайды. Бір аптадан кейін біздің бөлмеге тағы келді. Бұл жолы «Есікті аш, сен ғана естіп тұрсын» деді. Дауысы дәл құлағымның жанынан шықты. Есік өздігінен сықырлап, ішке қарай ашыла бастады. Сол түні біз жатақханадан көшіп кеттік. Ал қазір мен бұл оқиғаны жазып отырғанда сағат 02:17. Дәлізден біреу жылап келе жатқандай. Егер видео ұнаса, арнаға тіркеліп лайк басып, өз пікіріңді қалдырып кет. Әрине, мен оқимын. Қазақша контенттің дамуына қолдауларың қажет.